Адамның басынан шу кетпесе, есту қабілет төмендеп, саңырау болып қалуы мүмкін. Сонымен қатар тұрғын үйдегі шу түнде 20-30, күндіз 40 децибелден аспауы тиіс деп мамандар зарғақсып жатады. Ал бізде ше, күнделікті күйбең тіршілік, автокөліктің гүрілі, музыканың қатты дауысы, жағымсыз айқай-шу. Бірақ мұның да шешімі бар. Мен сіздерді тыныштыққа шақырам. Бұрын соңды елімізде болмаған жаңа жоба «Шулама шоуы» және оның жүргізушісі мен Нұржан Еркінұлы. Шулама шоуы ұқыптылықты сүйетін, ептілікті талап ететін, сонымен қатар өте сақ болуды қалайтын бағдарлама. Сондықтан бұл жерде менің ережемен ойын ойнатылып, және көптеген тапсырмалар береміз. Ал Әділқазы мына тұрған дыбыс өлшегіш. Жүйріктің жүйрігін дәл осы құрылғанықтайтын болады. Білектінің мақсаты біздің бағдарламадан 100 000 теңге қаржылай сыйлықты алып кете алады. Бүгінгі бағдарламаның қатысушыларымен танысайық. Ұстаздар тобы. Менің жанымда тұрған кісінің аты Баян Мухаммадиева. Қанат Майлыбаев. Айжан Серікбаева. Айта кетейік, Айжан Антонио Бандерасты құшақтаған еліміздегі бірден бір әйелдердің бірі. Қол соғып қояқ тағы да. Және сұрақ қыстағына, қалай екен? Керемет, өте ғажайып сезім. Әлі сол эйфорияда жүрсіз бе? Иә. Ояныңыз, өйткені біздің шоуда сіздің ептілігіңіз және ұқыптылығыңыз, ең басты салқынғандылығыңыз қажет. Басты сыйлығымыз ату үшін. Әртістер деп айтса да болады, нағыз оқуын оқып, соның нанын жеуге дайын жүрген азамат пен азаматшалар. Жақынырақ таныса бастайық. Не деген қимылдар? Қайра. Набиолла. Ай-ай-ай-ай-ай. Әсем Иманбекова. Жарайсың! Тархан Манақов. Кім бастайды? Сонан тайым, жеребе тастаймыз. Менің қолымда екі қағаз, бірінде бір, екіншінде екі деген жазу бар. Таңдаңыздар. Аласыз. Екі, бір. Сонымен, актерлер тобы бірінші топ деп аталады енді, ал ұстаздар тобын біз екінші топ деп атаймыз. Берілген тапсырманы 30 секундтың ішінде дыбысын шығармай орындау қажет. Егер тапсырма дұрыс орындалса, 5 ұпай болып есептеледі. Нағыз Қайрат футбол командасы секілді сары киіп апсың, сәттілік тілеймін. Саған берілетін тапсырма алдындағы газдалған сусынды 30 секундтың ішінде дыбыссыз ашу, бұйырып отыр. Дайын болсаң айт, бір ғана ереже, шулама. Дайын. Дайын болсаң, бастаймыз. Ай-ай-ай-ай, Қайрат. Қайрат футбол командасының атына кішкене кір келтірдің деп айтсаң да болады. Неге қатты аштың? Микрофон жақын тұр, сезімталдығын білесің және жай ғана ашу керек еді. Әлде ішкің келгеннен кейін тез ашыла салдың ба? Шүлдік біттім мен. Жарайды, онда іше бер, бірақ айтайын, команданың ешқандай ұпай алмайды. 5 ұпайдан. Кешірім сұраймын. Жарайды, енді басқа ойыншыны күтеміз. Бастаймыз. Қиын тапсырмаңызша. Көрдіңіздер ғой. Әттеген-ай, әттеген-ай. Сіз әдемі ашып келе жатырсыз, жоқсыз тіпті ашпағансыз да. Ашып жатыр. Сіз тескенсіз бұны, дәлірек айтсақ. Жарайды, ештеңе етпес. Алғашқы тапсырманы орындамаған мен, бірақ сіздің тобыңыздағы басқа екі қатысушы командаңызға ұпай алып келеді деген ойдамыз. Ал енді Дархан, саған бұйырған тапсырма алдыңдағы газетті қақ ортасынан жырту 30 секундтың ішінде 5 ұпай. Саған сәттілік тілеймін, дайын болсаң айт. Бастаймыз, дайын болсаң. Дайынбыз. Бастаймыз. Ой-ой-ой-ой-ой, не болды? Басталмай жатып. Жалпы, өзің газет оқисың ба? Оқимыз. Сондықтан да жыртқым келмей тұрған шығар сенің. Ең бастысы, сен тапсырманы орындамадың. Газетте бандерас жоқ, бірақ сіздің тапсырмаңыз дәл осы газетке байланысты, өйткені сіз 30 секундтың ішінде осыны артық дыбыссыз, шуламай ашып беру қажетсіз. Артыңызда шу өлшегіш және уақыт есептейміз. Дайын болсаңыз, айтыңыз, бастаймыз. Дайын. Дайынсыз ғой? Бастаймыз.
қағаз жоқта жатамыз осылай. Әттеген-ай! Сізге Бандерас көмектеспеді. Өкініп тұрсыз ба? Конечно, өкініш. Неге қатташтың? Сізде 30 секунд уақыт деген ол... Менің ойымша өте көп уақыт. 30 секундта Бандерасты, Брэд Питт және Джонни Деппті де құшақтайтын уақыт. Сіз неге бірден алдыңыз да қатты жырта салдыңыз? Әлде газет жыртпайсыз ба мүлдем? Осылай болды енді. Сенің тапсырмаң осы картоп қытырлаған 30 секундтың ішінде артық дыбыссыз, шуламай ашу. Дайын болсаң айт, бастаймыз. Дайынмын. Іске сәт, бастаймыз. Біреу білсе, біреу білмейді осы картоп қатырлағы қыздарды семіртеді. Көрдіңіз бе? Жегізгіп тұрған сияқты. Жарайсың, командыңа, өзінің тобыңа алғашқы болып ұпай сыйладың. Әсем, шын жүректен құттықтаймын. Же, тойып же, бірақ фигураңды сақтауға тырыс. Абайла. Қолым дірілдеп тұр. Неге десет? Білмеймін, ешін өркен. Саспа, абыржыма, уайымдама. Сен қолың үшін мені дірілдеп тұр екен. Басқа командалас біреуінің қолын ала тұрасың ба? Не болса, о болса ішін айтайын. Дайын болсаң айт, біз бастаймыз. Дайымын. Не болса. Бұйырғаны болады. Тәуекел. Бастаймыз. Кинотеатрда осылай жай ашатын адамдар болса ғой, үнемі жанымда тұратын. Барлығы шулап жүреді әйтеуір. Оны секунд уақыт қалды. Уақыт болды! Уақыт болды! Ана, сен тышқаның кіретін дейді, езік жасамапсың мына жерге. Сен шынында да картоп қытырлағың демек. Қолым дірілдеп тұр просто. Қолым дірілдеген көріп тұрмын, сен отыр өзінде кішкене дірілдеп тұрсың. Алғашқы кезең уайымдама. Біз алдағы кезеңде сенің жақсы ойындарыңды көрем деген үміттеміз. Рахмет көп-көп, сәттілік тілеймін келесі кезеңдерде. Қырықпет секунд ішінде берілген тапсырманы артық дыбыссыз орындау қажет. Егер тапсырма дұрыс орындалса, онда 10 ұпай береміз. Басты қағида – шулама. Алдыңыздағы сөмкені көріп тұрсыз, 30 секунд емес, осы жолы 45 секунд береміз сіздерге. Және 45 секундтың ішінде сөмкені ашып, ішінде көп деген бос құтылардың және басқа да керек емес заттардың арасынан сусыны бар құтыны алып шығу. Түсіндім. 45 секунд. Және ереже 1. Шулама. Артында шоу ешегішіңіз бар. Уақыты да есептейміз. Дайын болсаң бастаймыз. Жалпы дайын. Жалпы дайын болсаң, жалпы сәттілік тілейміз саған. Рахмет. Сәттілік. Бастаймыз. Базардан күнде осындай сөмкемен келуші еді бұрын. Жаман қатты дауыс шығады сөмкенің негізі. Ай-ай-ай-ай-ай, не болды, әттең-ай. Қанат, не нәрсеге соқтықтың мен түсінбедім. Қыдай, ай. Баклашқы бар шығардап тұрып, ай, фуй. Айттық қой, неше түрлі нәрсе бар ішінде, артық нәрселер және сен соның біріне соқтықтың. Дәл соған соғып қатты дауыс шығарын. Жарайды, ештең етпейді, бірақ сенде шынын айту керек уақыт көп еді. Асықпау керек еді. Дайынсың ғой? Дайынбыз. Бастаймыз. Осындай сөмкелер сатушылардан кейін саудагерлердің бөлек. Құдалықтың кезінде көп пайдаланады. Кит салат ішіне, тондар неше түрлі, қыздың кейімі. Бірақ бізге бөтелке керек ішіндегі.
20 секунд уақыт кетті. Міне. Құттықтаймын, жарайсың, Әнеке. Шында да ішінде сусын бар жалғыз құты. Құттықтаймын. Және командаластарың бір-біріңді құттықтап қойсаңдар да болады. Көптеген осы керексіз мынадай бос заттардың ішінен шынды айтсам, мен сені тауып алады дегенге сенбейтін едім. Жарайсың. Рахмет. Айжан келіп отыр. Айжан, сіздің тапсырмаңыз алдыңыздағы қорапты ашу. Сыйлық көп аласыз ба? Иә. Ол қуанышты жағдай. Тағы да бір қуанышты жағдай жасаңыз, тобыңыз үшін әсіресе. Осы қорапты, мына безендірілген қағаз, жалтырақ қағаздардың барлығын сіз 45 секундтың ішінде артық шусыз ашу қажетсіз. Тұрсам. Дайынсыз ба? Бастаймыз. Не екен білмеймін, маған осындай сыйлық ешкім бермейді. Қарызға құттықтап кетеді де келіп. Алғашқысын орындады. Лентаны алды. Енді жалтырақ қағаздарын алу керек. Әттең, ай, әттең. Айжан, сіз қатардан екінші тапсырманы орындай алмадыңыз. Сіз сыйлық алғанда, сыйлық берушілер алдын-ала ашып береді ғой деймін сізге көрсетіп. Мен жұрта салам ояқтым. Жұрта саласыз, бұл жерде жұрта алмайсыз. Бірақ жұрта салу қажет еді. Ең бастысы дыбыссыз. Дайынмын деп айтсаң, біз бастай саламыз. Дайынмын. Бастаймыз. Үйде тұрып қарағанда оңай сияқты көрінеді, бірақ шынында кенде өте қиын тапсырма. Скотч бар жабысқан жалтырақ қағазы. Өте қатты шу шығарады олар. Уақыт өте аз қалды. 15 секундтай уақыт қалды. Әлде де 15 секундтай уақыт бар еді, сіз ол уақытқа үлгірмедіңіз. Әсем, әдемі ашып келе жаттыңыз және ең соңында сіз өте бір өрескел қате жібердіңіз. Ештеңе етпей тұрыңыз. Сіз осыған дейін тобыңызға алғашқы ұпайды әкелген ойыншы, сондықтан да бір сәтсіздік ештеңе қылмайды. Алдыңызда тұрған бос құтылардан сіз пирамида құрау қажетсіз. Астыңғы қатар, яғни фундаменті 6 құты, одан кейін 5, 4 боп әрі қарай кете береді. Біз сізге сәттілік тілейміз де, бірден бастаймыз. Әрқашанда дайынбыз. Дайынсыз. Дайын болсаңыз, сәттілік тілейм. Бастаймыз. Тентек шоқпар жинайды дейді. Осындай бөтілкенің құтыларын жинайтындар да көп. Мен солардың қатарындамын. Мен алып келдім мынаны. Алғашқы қатар қойылды, енді екінші қатарды қою қажет. Уақыт 18 секунд қалды. Уақыт болды, Баян, сіз жақсы құрылысшы болады екенсіз. Бірақ еліміздегі басқа да құрылысшылар секілді мерзімінде тапсырамайтын сияқтысыз. Құрылып жатқан ғимараттарды. 45 секунд уақыт өлшенді және ол уақытта үлгермедіңіз. Ең бастысы сізге бір мақтау айтқым келіп тұр. Ешқандай дыбыс естілген жоқ, тіпті шыбынның ызың естілетіндей ойын болды. Дайынмын. Дайын болсаң, біз саған сәттілік тілейміз. Бастаймыз. Бұл да
бір өте қиын тапсырмалардың бірі. Бар жоқ 15 секунд қалып, ол екінші қатарда әлі біткен жоқ. Әттеген-ай! Әттеген-ай, сен екінші қатарда аяқтап, үшінші қатарға өте бергенде, мына құтың, мына астын ұрып алдың ғой деймін біреуіне. Ештең етпес, дегенмен сенің тобың әзірге алда келе жатыр. Сондықтан да мойымаңдар, алдағы турда күтем, ойының үшін рахмет. Отыз секунд ішінде белгілі бір мөлшерден дыбысты асырмай, есіктің арғы жағына өту қажет. Берілетін ұпай саны 15. Араларыңызда кім қулығы басым, ептілігі керемет? Кім бастайды? Айжан, есіктің жанына шақырамыз. Дайын болсаңыз айтыңыз, біз бастаймыз. Бастаймыз. Мен көршілерім осында есік қондырса ғой, дыбыс шығармайтын. Қоңырауға есікті тегізіп алды, бірақ әзірге артық дыбыссыз. Жарайсың, жарайсың. Бандерас айтпақшы, эксцеленте, эксцеленте, ми амор. Жарайсың. Және сенің командаң шынын айтса қазір қарсыластарыңа жететін жақсы мүмкіндікті пайдаланды. Есеп 15-15, енді біз араларыңда кезекті ойыншыны шақырамыз. Жарайсың, жарайсың, Баян! Ай-ай-ай! Кім бастайды? Әсем, ортаға. Іске сәт, Әсем. Дайынмын. Бастаймыз. Әзірге есікті жақсы ашқан сияқты. Қазір көреміз, тегіз болмай ма? Әсем, әрі қыз емес, өте алады деп ойлаймын. Жарайсың, жарайсың, құттықтаймын сені. Өттің, өттің және құттықтап қойсаңыздар болады. Сіздер келіп топтағы жалғыз ғана бойжеткенді. Сіздер қазір ғана қарсыластарыңызбен ұпай санын теңестірдіңіздер. Дайын болсаң бастаймыз. Дайынмын. Бастаймыз. Мен ойымша қазір ғана рекорд орнатылды. Сен есікті қалай ашып атсың? Сен менің нағыз семеймен көрші емессің бе? Менің көршілерім де осылай есікті үнемі тарсылдап түседі. Жай ғана ептілік қажет бұл жерде, Дархан. Тоқсан секунд ішінде қабырғадан темір табақты лақтырып ойнау керек. Егер табақты артық дыбысыз қағып алса, 5 ұпай береміз, ал егер де қатты дыбыс шығып жатса, сол 5 ұпайды шегереміз. Сонымен мен табақты беруге дайынмын. Әсемге, Әсем, енді қыз боласың ғой, ыдыс аяққа жақынырақ боласың, шай құю, тамақ тасу кейде бола ма? Бір ашуланып табақты лақтырып жібергім келетін кездер. Сындыра салатын кезімде болады. Иә, болады ғой. Онда қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Келесі тапсырма. Мен саған сәттілік тілеймін. Дайын болсаң айт, біз бастаймыз. Рахмет. Дайынмын. Бастаймыз. Қайрат. Сөйлемейміз. Жаман әдет қой ол сөйлеу деген тапсырманың кезінде. Бірінші қателік. Екі. Үй салғанда. Үй көп салғанда қалып қызға.
Мына қыздар жігіттер кірпіш көп лақтырмаған сияқты. Өзің қағып алмады. Стоп! Уақыт болды. Сенен бастадық, сенен аяқтадық. Өте өкінішті деп айтамыз. Өйткені менің ойымша, сіздердің қарсыластарыңыз сіздерден де жақсы нәтиже көрсетіп өлеміз. Бірақ мойымаңыздар, мүмкін қарсыластарыңыз, ұстаздар, одан да нашар нәтиже көрсетер. Көңіл күйіңді көтер. Ең бастысы, саған айтайын ба, бас киімің әдемі жарасады. Қазір көп деген жігіттер қандай сұлу қыз деп отыр. Ештең етпейді. Ойын әрі қарай жалғаса және алдағы уақытта тағы да жақсы нәтиже көрсетіп өлеміз. Ал біз енді актерлердің қарсыластары, ұстаздарды шақырамыз ортамызға. Сонымен енді кезекті тапсырманы орындау кезегі сіздерге ұстаздар тобына келіп отыр. Ең жанында Қанат, Қанат хореограф биден сабақ береді. Қанат, білем, жігіттерге қиын, биші жігіттерге балалық шақтан бастап. Көбісі түсіне бермейді. Аулада талай қызықтар болған шығар, бишілерге байланысты. Билеп бер дейтіндер болады. Енді оған қарамастан осы өнеріңді әрі қарай дамытып келе жатсың. Дәл қазір командаңды алға сүйреп және бір қысқаша бір бидің бір элементін көрсетіп жіберсеңізге. Жалпы кішкене бір қимыл көрсетейін. Көрсетейін. Бәрекелді. Жарайсың деймін, Қанат. Қанат, міне табақ. Дайын болсаң айт, біз бастаймыз. Дайынмын. Жалпы менің қасымдағы бірге командадағы апайлар дайын болса, мен де дайынмын жалпы. Онда бастаймыз. Жақсы. Мен ойымша осы ойыннан кейін ұстазы бізге қарыз болып қалатын сияқты. Әлі бір ретте сәтті қағып алған жоқ. Ай-ай-ай. Бұдан күлкілі ойын көрген жоқ ма бірінде? Стоп, уақыт болды. Тоқтатамыз. Қашыңызшы. Қанат, сен жалпы рекорд орнатқансың ба? Биден, болмаса басқа бір істерден. Құттықтаймын, бүгін сенің тобың дәл осы ойынан антирекорд орнатты. Ештең етпес, келесі кезеңде одан да сәтті өнер көрсетіп ойлаймыз. Сонымен қымбат достар, біздің кезекті турымыз аяқталды. Және нәтижесін өздеріңіз көрдіңіздер. Бұл кезеңде уақыт шектеулігі жоқ. Биік құламадан велосипедпен кедергілерге тимей, артық дыбыссыз өту қажет. Дұрыс орындалған тапсырма 15 ұпай. Қазір бірнеше секундтан кейін Қанат велосипедпен осы кедергілердің арасынан өтетін болады. Өте қорқынышты. Мен қорықпаймын. Мен өте аламын, бірақ өтпеймін. Өйткені үйде жұмыс істейтін, нан табатын мен ғана. Бастаймыз, Қанат. Қорқынышты. Ай-ай-ай-ай-ай. Қанат. Тұра ғой. Кішкене әуеліш. Қараш бері.
кеткен сияқты жолда. Мына нешеу? Біреу. Ондай ештеңе етпес. Қанаттың қателігі қобалжуында. Қобалжығаннан кейін қолын бұра берді, яғни рөлді бұра берді. Соның кесірінен партта қабырғадағы ондай тосқауылдарға соқтығысты. Өкінішті. Айжан, дайын болсақ бастаймыз. Кеттік. Ал жолымыз болсын. Кетті. Ой, нештеңе етпес, ең бастысы денсаулық болса, тынысың баса болды. Біз Айжанға денсаулық тілейміз, ешер ауырмасын. Әрі қарай жалғастырамыз, енді осы топтағы үшінші қатысушыны күтеміз. Қорқыныш басым болды ма? Әлде сіз түсінбедіңіз ба, не істейтініңізді? Жоқ, мен еш қашанда велосипедке мініп көрмегенмін. Онда сізді дебютіңізбен құттықтаймын, егер де... Мен бірақ бар мүмкіндікті жасадым. Иә. Не де болса тәуекелге бардым. Негізінде менде фобия бар. Өте қорқам, биіктен де, неден де, бірақ не де болса жеңгім келді. Иә, сіз соны жеңді істейміз. Жарайсыз. Рахмет сізге көп-көп. Құрметті көрермендер, өздеріңіз байқадыңыздар, Баян велосипедпен мына кедергінің арасынан өтуден бас тартуда. Енді біз келесі топқа, яғни актерлер тобына көшеміз. Рахмет көп-көп сізге. Командаңызға бара берсеңіз болады. Ал енді актерлердің ұжымы қалай орын еткен тапсырманы көреміз. Әсем, дайын болсақ бастаймыз. Бастаймыз, кеттік. Қиын сияқты. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Әсем. Әсем бәрі ойдағыдай дейді, Әсем. Жүрді. Қойып үлгермей қалдым. Қайда қойып үлгермейді? Педальға. Жүр. Қорқыныш демес па? Жоқ, қорқыныш демес, қорқан жоқтым. Егер қыз баласы қорқпаса, онда басқа да бұл топтағы қатысушылар қорқпайды деген ойдамыз. Жарайды, рахмет көп-көп батылдығың үшін. Ал енді біз осы топтағы басқа да қатысушыларды сынап көрейік. Қыз баласын түсінуге болады, велосипедпен әрине дос емес. Енді жігіттер дұрыс өтамаса, менің ойымша ұят болатын сияқты. Кезек Дарханда. Дархан, дайымыз ба? Кеттік. Ай-ай-ай-ай-ай. Дархан, өттің, бірақ соңғы сәтте соғып кеттің. Және біздің әділ қазымыз білесің. Ұшу өйшегі, сонтан да сен өте алмадың. Неден қате жібердің? Бұлақ бергі өмейді? Жоқ, ондай жоқ. Неден қате лестің? Әдем өтіп келе жатты. Әдем келе жатырын мен кішкене. Аяқты педалін алып кеттім ба, салмақ алып кетті жақа. Салмағыңды кепетеңдік сұй алмадың ба? Солай деп олады. Өкінішті әрине. Бірақ дегенмен сен тобыңдағы екінші қатысушысың, сендерде тағы бір жігіт бар, демек тағы бір мүмкіндік бар. Жарайды, рахмет саған көп-көп батылдығың үшін. Қымбатты көрермендер, енді соңғы қатысушы велосипедпен кедергілердің арасынан өтеді. Осыған дейін өткен жылдың ешқайсысы тапсырманы дұрыс орындай алмады. Қайраттың қолынан келе ме, әлде жоқ па білмейміз, бірақ біз оған сәттілік тілейміз. Қайрат, саған сәттілік тілеймін. Алға, дайын болсаң, біз бастаймыз. Кет. Ай-ай-ай. Қайрат, не болды, не істедің? Есесіне құламады. Ал бағдарлама қалай айтылады? Құлама дей ма, әлде шулама дей ма? Шулама дейді. Шулама дейді. Сен шатастырып алған сияқтысың. Ештеңе етпейді. Және сенің командаң, қарсыласыңның тобы секілді. Бұл ойында неше пай жинады, білесің бе? 6. 0 пай жинады. Жарайды. Рахмет көп-көп. Орнына бара берсең болады. Құрметті көрермендер, өздеріңіз байқадыңыздар. Бұл сайыста осы кезекті бір кезеңімізде ешкім ұпай жинаған жоқ. Сіздермен 5 кезеңді артта қалдырдық. Және оның нәтижесі бойынша 60-30 есебімен актерлер тобы ұстаздар тобынан басым түсті. Құттықтап қояйық. Жарайсыңдар. Сіздерге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Сонда да сіздерді нағыз жеңімпаздай өнер көрсеттіңіздер. Алдағы уақытта сіздердің жұмыстарыңызға табыс, сәттілік тілейміз. Рахмет көп-көп. Және сіздерге де сәттілік тілейміз. Сіздер де
қолдап қойсаңыздар болады. Қарсыластарыңыз өткені олар қазір келесі 6-шы джекпот кезеңге қадам баса. Және онда жол болып жатса 100 000 теңге бас жүлдемізді ұтып алады. Сәттілік тілейміз. Тағы да қосып қояйық. Рахмет. Келесі кезеңге кетейік. Ақтық мәредегі тапсырманы орындау үшін 90 секунд уақыт беріледі. Осы уақыттың ішінде әрбір ойыншы қолындағы тысты құлатпай, сақырлатпай, артық дыбыссыз жүздеген кедергілерден құралған жол торабынан алып өтуі қажет. Егер де 3 ойыншы да тапсырманы орындап жатса, бас жүлдеміз 100 000 теңгені иеленеді. Ал егер де 2 ойыншы дұрыс орындаса, тапсырманы 50 000 теңге. Ал егер бір ғана ойыншы тапсырманы дұрыс орындаса, онда 25 000 теңге иеленеді. Егер де ешкім бұл тапсырманы дұрыс орындай алмаса, онда ақша өзімде қалады. Сонымен біз Қайратты жіберуге дайынбыз. Қайрат, саған сәттілік тілеймін. Саған жанкүйер боламын. Мінекей, ала ғой. Және бірінші көзілдірігіңді киіп ал. Дайын болсаң айт, біз уақытты қосамыз. Дайынсың ба? Дайын. Бастаймыз. Ай-яй-яй-яй-яй. Әдемі келе жаттың сен. Тіпті мына жерде мен сенің тапқырлығыңа риза болып отырған едім, Қайрат. Сәл сәттілік жетіспеген секілді. Саған не кедергі болды? Сенің арқан тиіп кетті ғой деймін менің ойымша мынаған. Солай ма? Енді не болды? Аяғым өліп қалды ғой. Аяғың өліп қалды ма? Аха. Ай, өкінішті. Бірақ дегенмен әдемі келе жаттың. Ең бастысы осыны сенің тобыңдағылар көріп, сенен үлгі алып, сабақ әрі қарай жалғастырса, иә, сабақ болса деймін. Рахмет саған көп-көп. Қиын емес қой? Қиын емес. Өтуге болады ғой? Өтуге болады. Болды. Өздеріңіз көргендей, Қайрат өте алмағанмен, бірақ басқа да топтағы қатысушыларға сәттілік тілеп осында жанкүйер болып тұрмыз. Сіздер де жанкүйер болыңыздар, қолдайық және сенейік. Бастаймыз. Дайынмын. Осы жерден сен өте алмаған едің. Қазір көреміз. Әсем өте алама. Әсел, не болды? Неден қателестің? Әдем келе жаттың ғой. Ешқандай менің өмші кедергі болған жоқ. Көңіл кең түсірме сонша. Бәрі жақсы. Сен менің өмші осы жерден өтті деп біз осында Қайрат екеміз қуанып жатқанда, кеніңнің бір жерімен мынаны әліп өттің сен. Ерте көтеріліп қойдым. Ерте көтеріліп қойдым. Кішкене есептеу керек еді, зәретені бар ақыл кеңесіңді тобыңдағы үшінші қатысушы Дарханға айт. Мүмкін Дархан өтер осы лабиринттен. Біз кезекті Дарханға береміз. Мінекей мен жанында өздерінің мүмкіндіктерін пайдаланмаған екі қатысушы тұр. Енді қыздар жігіттер, қалай ойлайсыңдар? Дархан өте ала ма? Біз сенеміз оған. Сенеміз. Өтеді. Дархан сендерге сенген еді. Сендер Дарханға сенімсіңдер. Ал біз кімге сенеміз? Үміт өлмейді бәрі. Сен жанбасаң лапылдап, сен жанбасаң лапылдап. Кім жанады лапылдап? Жарайды. Дарханды көрейік. Дарханға жанкүйер болайық. Дархан, дайын болсаң бастаймыз. Дайынбыз. Осы жерден актерлер тобындағы ешкім өте алмаған еді. Дархан өтті.
Финита ля комедия, Дархан. Әдемі келе жаттың және өтті деген жерден. Болды. Сен кәдімгідей ежелгі Спартадағыдай тұрып қапсың. Не болды? Біз саған сендік, ал сен не істедің, Дархан? Білмедім ғой. Неге соқтықтың? Жабыспаққа. Жабысып қалдық. Яғни скотчқа. Шыбынша. Соқты. Ештің етпейді деп ойлаймын. Әдемі келе жаттың сенде, бірақ сенің тобыңдағы барлық ойыншылар дәл осы жерден өте алмады. Жарайды, ойныңа рахмет. Жүр, тобыңа барайық. Сонымен қымбатты көрермендер, бүгінгі шоламаның шығарылымы аяқталды. Және ондағы жеңімпаздар, актерлер тобы, шын жүректен құттықтаймын сендерді. Соңғы кезеңнен өте алмағанмен, бірақ сендер біз үшін нағыз жеңімпазсыңдар. Шығармашылық табыс тілейміз. Алдағы уақытта керемет рольдеріңмен, жақсы кинодағы жақсы бір образдарыңмен бізді қуантады деген үміттеміз. Рахмет көп-көп. Келесі міндетті түрде кездесеміз. Жеңістерің құтты болсын. Рахмет. Дыбыс шудың бәрі зиян емес. Кейбір дыбыстар арқылы адам жанын сауықтыруға, иммунитетін нығайтуға да болады. Бірақ мен сізді жағымсыз дыбыстардан аз ғана уақыт болса да демалуға, көңіл көтеріп, қомақты қаржыны иеленуге және ең бастысы тыныштықтың рахатын сезінуге шақырамын. Бұл Шулама шоуы НТК арнасында келесі аптада кездескенше. Шулама